Ясимен таңдап алды, қадірлі көрермен, енді елден ақпар айтайық. Астанада инсульт ауруларын емдеу бойынша симуляциялық тренинг өтіп жатыр екен, оған Литваның дәрігері сарапшылары арнайы шақырылды. Жиынның алғашқы күнінде мамандар еліміздің әр өңірінен келген 20-ға жуық дәрігерге шеберлік сағатын өткізді. Виртуалды симулятордың көмегімен науқасқа жедел көмек көрсету тәсілдерін үйретті. Әлемде жыл сайын инсульттан 6,5 миллион адам көз жұмады екен, сондықтан дертпен күресте дәрігерлердің шапшаң әрекетке дағдылануы маңызды дейді отандық мамандар. Бізде инсульт Қазақстанда жылына 40 мың инсульт болады. Өкінішке орай оның 10%-ндей, 10-15% науқастарымыз мүгедектікке шалдығады. Және де қалғандар кейбірлері 10%, 5%-дей өкінішке орай больница ауруханада қайтыс болады. Сондықтан да біздің қазіргі негізгі мақсатымыз бұл науқастарға, инсульт алған науқастарға көмекті жақсарту. Әлемдік медицинада инсультті емдеудің алтын стандарты бар. Бұл тәсілді литвалық дәрігерлер де пайдаланады. Десе де білікті кадр тапшылығы отадан кейінгі оңалту шарасын жүргізетін мамандардың аздығы сынды мәселелер бізде де өзекті. Сондықтан ақ халаттылардың біліктілігін арттыру ісінде бірге ілгерілеу дұрыс деп санаймын. Теорияға емес, тәжірибе жүзінде де білгенімізді бөлісіп жатырмыз.